Сәлем, достар, менің есімім Абдулла Аяулым. Мен қазіргі таңда Күләш Байсейітова атындағы Қазақ ұлттық өнер университеті колледжінің 3-ші курсында оқып жатырмын. Менің мамандығым соқпалы аспаптар. Мен Жаңаөзен қаласындағы Мұрат Өскенбаев атындағы балалар мектебінің 7 жыл фортепиано аспабын бітіргенмін. Қазіргі таңда соқпалы аспаптар мамандығында оқып жатырмын. Бұл мамандыққа түскен себебім өзімнің музыкалық қабілеттерімді ары қарай шыңдағым келді, өзімді басқа аспаптардан ойнап көргім келді. Ойнап көріп, қызық әсерлер алдым. Осының бәріне үйреткен менің ұстаздарыма көп алғысымды білдіремін. Олар мені әр жерден қолдап, қолпаштап, бәрін көмектесті. Менің студенттік өмірім кітап оқумен және достарыммен өзімді дамыту арқылы өтіп жатыр. Менің достарым қазіргі таңда өте көп және солармен көп уақыт өткізуге тырысамын. Мен осы бағдарлама арқылы өзімнің музыкалық қабілеттерімді одан сайын шыңдап жатырмын және ұстаздардың керемет білімдерін алып жатырмын. Соның бәріне жол ашқан Жарқын болашақ бағдарламасына көп-көп рахмет.